Өскеменде су тасқынның алдын алуға арналған шаралар тәулік бойы жүргізіліп жатыр. Өткені қыс басында қар аз түскендіктен жердің тоңы 72 сантиметрге, ал кейбір жазық алаңқайларда тіпті 100 сантиметрге дейін жетеді. Енді онсыз да күрделі жағдай ушығып қауіп күшейді. Дегенмен барлығы да күн райындағы өзгеріске байланысты, дейді мамандар. На открытых участках данного река промерзание грунта 110 сантиметров. Қазір Ахмир кентіндегі 2,5 шақырымдық арықты тазалау жұмыстары аяқталуға жақын. Егер бұл арық ашылмаса, таудан ерген қар суы 45 үйге жайылуы мүмкін. Максим Ишаевтың айтуынша, суағардың іші мұз бен қардан бөлік тұрмыстық қалдықтармен де бітеліп қалған. Налить и бытовой мусор люди, которые местные жители. Бұл жерде тұрмыстық керексіз заттардың неше түрлісі жатыр. Оның барлығы қатып семіп қалған. Сондықтан маңайдағы жұртта бұған салғырттық танытпаса екен дейміз. Егер күн аяқ асты ысып кетсе, осының барлығы аққан суды бөгейді. Арықты күл қоқысқа толтырғандарды табу қиын. Дегенмен тұрғындар бұл жүйенің ашылғаны да дұрыс болды дейді. Осылайша ауданға жайылатын топан судың беті қайтады. Алайда ахмерліктер көшенің қақ ортасында ұзыннан ұзақ қазылған ордан келер қауіп тасқыннан кем емес деп алаңдаулы. Осы арықты біз енді болғаны жақсы деп отырмыз. Мына арық неткелі судың бәрі кішкене болсын толастады. Дегенмен осы арықтың бетін жауып қауіпсіздік шарасын орнатса дейміз. Себебі бала шағалар өңкей сақтар тұрады. Біреуі болмаса біреуі осы арыққа түсіп суға тұншығып өліп қалса, біз кім жауапты? Аналар кінәлі бола ма? Жоқ, әлде әкімшілік кінәлі бола ма осы жағын? Ахмир кенті сияқты қалада 11 орында тасқын қаупі бар. Барлығында қазір топан суға тосқауыл жасалған. Дегенмен сала мамандары күн аяқ астынан күрт жылыса, жағдайдың әп-сәтте ушығуы әбден мүмкін екенін айтады. Өте қауіпті. Енді қазір қар мол, асты қатып тұр. Енді күннің жылуына байланысты, егер көп жылып температура көтеріліп кетсе, онда өте қауіпті. Қала өзі таудың арасында орналасқан. 10 шақты жыл болды осы мына зерттеп отырғанымызға. Тау бауырларынан су мөлшері осы 20-сынан кейін, күн жылығаннан кейін жүреді. Иә, шаһар тау арасында әрі ішімен ірілі ұсақты 4 өзен, 6 бұлақ, 25 шақырым арна өтеді. Осы айдың соңы мен сәуірдің басынан бастап су деңгейі көтерілуі ықтимал. Мәселен, үлбідегі су деңгейі қазір секундына 15 текше метрге дейін көтерілсе, енді бір айдан соң бұл көрсеткіш 1000 текше метрге жетуі мүмкін. Нағыз қауіп сол кезде төнеді, дейді мамандар. Эльмира Ахметова, Жербабаханов, Өскемен, хабар 24.